Быйыл елуге жоқ үй түтін түтетіп отырған Бірлік ауылына 100 жыл. Осыған орай елді мекеннің белсенді азаматтарының ұйымдастыруымен жаппай көкпар ойын өтті. Оған өңірдің 6 ауданынан 60-тан аса шабандоз қатысты. Көкпар жаужүрек бабаларымыздан қалған асыл мұраларымыздың бірі. Ұлттық спорттың осы түрін дамыту мақсатында Бірлік ауылында көкпар тартылып, құнан бәйге өтті. Оны ауылдың белсенді азаматтары елді мекеннің 100 жылдығына орай ұйымдастырған. Іс-шара барысында сөз сөйлеген Есіл ауданының әкімі Медет Оспанов ауыл халқын атаулы күнмен құттықтады. Айттың құрметіне биылғы жылы Бірлік ауылын 100 жылдығына орай осы елдің азаматтары, тұрғындары, елдің тумалары жан-жақтан бірігіп Ülken toy jasağalı tur, osa toy kuttu bolsın, osa elin azamattarına alğıs bildiremiz. Бірлік ауылында қазір 150-ге жуық адам тұрады. Дегенмен 2015 жылы халық санының аз болғаны сонша тіпті ауылдағы мектеп те жабылып қалған. Елді мекенді жандандыру мақсатында ауылға Қытай елінен көшіп келген қандастарымыз қоныстанды. Еңбек бағдарламасымен келген 30-дан аса үйелменің ішінде Манатерланның отбасы да бар. Олар Бірлік ауылына 2019 жылы көшіп келген. Есіл ауданы Бірлік ауылында тұрғаныма 4 жыл болады биыл. Өзім Қытайдан көшіп келгенмін, қандас бауырларыңыз боламын. Ата салтымыздан бастап бізге үш атадан жалғасып келе жатқан ат спортымен жалғасу, көкпар шабу және де бәйге аттар ұстау үш атадан бері қарай жалғасып келе жатқан мұрамыз. Соны жалғастырып осы солтүстікте қазіргі таңда бәйгеге ат ұстап, көкпарға ат ұстап, бәйгеге ат шаптырып, көкпарға өзім шауып жатырмын. Жаппай көкпарға өңірдің 6 ауданынан 60-тан аса шабандоз қатысты. Жамбыл ауданының намысын қорғап келгендер қатарында Дәулет Наурызбаев та бар. Есбілгелі аттың үстінде келе жатқан жанбыз. Атадан қалған мирасты жалғастырып келер ұрпаққа дәріптеу мақсатымыз дейді ол. Жерінде бабасының төрінде даласының ежелден көкпар тартқан мен қазақтың баласымын дейді ғой. Мына осындай атты дүбірлі доданы көргенде тыпыршып тақын құсып тұра алмаймыз. Дегенмен де Аллаға шүкір, атқа мінген қазақ азат сезімде және ғажап сезімде болады дейді ғой. Көп басқа облыстарда мындай пікір қалыптасып қалған солтүстік Қазақстан орыстанып кеткен, қазақилықтан алшақтау деген сияқты. Мына біздің қазақилығымыздың мызғымас айғағы ретінің дәлелі деп ойлаймын мысалға. Жарыстағы сыйақы қоры 500 мың теңгені құрайды. Одан бөлек ұсақ мал мен ақшалай сыйлықтар бар. Қажетті қаржыны ауыл тұрғындары шығарған. Баршасы салым шығарып, осы тойды ұйымдастырып отыр мінекей елдің азаматтарына барлығына да көптен көп рахмет осыған атсалысып отырған. Және де мына бүгінгі біздің тойымызды бірге тойлаймыз деп мына осы 6 ауданнан көрші аудандардан аттар менен шабандоздар, палуандар келіп жиналып отыр. Бас жүлдеге тай тігіліп отыр. Енді ол негізі ұлымның жасқа толғанына деп өзім атап шығарған болатынмын негізі. Басқа да енді жалпы ол бір тай ғана емес, бұл жерде 500 мың теңгедей салым салынып отыр. Одан басқа тағы елдің азаматтары той бердік деп мінекей ұсақ малдан біраз мал шығарып сол жүлдеге тігіліп жатыр. Жаппай көкпардан кейін жастар арасында құнан бәйге өтті. Оған 10-нан аса шабандоз қатысты. Айнұр Досан, Анатолий Белоног, жаңалықтар қызметі.